Нұрсұлтанда сағат 15:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Елдегі 200 мыңдай азамат бір жолғы зейнетақы төлемін қолдана алады. 2-желтоқсанға дейін НПФ отбасы кезет сайтында күніне 2,5 мыңға дейін өтініш түскен болса, 3-желтоқсанда өтіндер саны шамамен 9 есе артты. Мәселен, кеше 20 мыңнан астам адам бір жолғы зейнетақы төлемін қолдануға өтініш берген. Осылайса, соңғы бір аптаның ішінде бұл мүмкіндікті пайдаланғандардың саны 170 мыңға жуықтап отыр. Зейнетақы жинақтарын 16 желтоқсаннан бастап отбасы банкі депозиттерге аударуға да болады. Бұл туралы отбасы банк акционерлік қоғамының басқарма төрайымы Ләззат Ибрагимова мәлімдеді. Осылайша бір жолғы зейнетақы төлемдерін пайдалану қағидаларына өзгертуді жеделдету туралы шешім қабылданды. Үй қымбаттамайды. Естеріңізде болса, жылдың басында халыққа зейнетақы жинағының бір бөлігін алуға рұқсат беріліп, соның салдарынан баспана бағасы айтарлықтай шарықтап шыға келген еді. Енді тақауда зейнетақы қорындағы жинақты алудың шекті бағасы белгіленіп, енді дүрліккені тағы аян. Сол себепті салды сарапшылар осы айда баға біршама тұрақталып, өсім баяулайды деп болжаған еді. Бірақ президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың мәселемен мәлімдемесінен кейін қазақстандықтардың көңілі жай тапты. Жалпы қараша айында жаңа баспаналар 0,16%-ке, ескі үйлер 1,11%-ке қымбаттаған. Ал қазан айындағы көрсеткіштер бұдан жоғары болған еді. Сол себепті сарапшылар мемлекет басшысының зейнетақы жинақтарының шекті межесін көктемге қалдыру өте орынды шешім дейді. Ал санаулы уақыттан кейін жоғарғы Еуразиялық экономикалық кеңеске мүше ел басшыларының отырысы өтеді. Эфир барысында алқалы жиынды тікелей эфирде назарларыңызға ұсынатын боламыз. Жалғастырайық. Шығыста жедел құтқару қызметінің мамандары қыста мұз астына түсіп кеткен адамдарды құтқару тәсілдерін көрсетті. Ол үшін бір көлікті суға батырып, ондағы жолаушыларды каскадерлер құтқарды. Ал суға тұншыққан адамды аман алып қалу үшін әрбір секунд маңызды. Сондықтан арнайы техниканың көмегімен құтқару жұмыстары үнемі пысықтауды қажет етеді. Ал аймақта қыста балық аулайтын өзен көлдер өте көп. Сақтық шараларын сақтамаған жағдайда оның соңы қайғылы жағдаймен аяқталып жатады. Тек былтыр 4 адам мұз астына түсіп кетіп мерт болған. Былтырғы 2020 жылдар бізде 3 машин суға, мұзға түсіп кеткен. Бірақ ешқандай адам өміріне зиян келген жоқ. Сондықтан алдын алу мақсатында сіздерге осы жаттығуды көрсетіп, және осында қатерлер болдырмауға өз үлесімізді қосып жатырмыз. Батыс қазақстандық санэпидемиологтар өңір тұрғындарын мереке күндері өз отбасында болуға шақырып отыр. Өйткені адам көп жиналатын іс-шаралар қатерлі індеттің қайтадан бас көтеруіне әкелуі мүмкін дейді мамандар. Соңғы аптада коронавирус инфекциясын жұқтыру көрсеткіші 6%-ке төмендеген. Бірақ жедел респираторлық вирусты инфекцияның таралуы былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда 2,5 есеге өсіп отыр. Күз маусымы басталғалы бері 20 мыңдай өңір тұрғыннан осы вирус анықталса, 81 адамның гриппен шалдыққаны анықталды. Сол себепті мектеп пен балабақшаларда мерекелік шаралар өткізуге рұқсат берілмейді. Облыста бүгінгі күні омикрон жағдайлары тіркелген жоқ. Эпидемиялық маусымда білім беру ұйымдарының жедел респираторлық инфекциямен және тұмау сырқаттанушылық көтерілу кезеңінде бұқаралық және ойын-сауық іс-шаралары, мәдени тәрбиелік сыныптан тыс және ата-аналар жиналыстары өткізу шектелген. Қытайда коронавирусқа қарсы шұғыл жағдайда қолданылатын алғашқы 2 дәрі бекітілді. BRII-196 және BRII-198 деп аталған қос дәрі вирусты жоятын антиденелерден жасалған. Нақтырақ айтсақ, вирустың коронавирустан жазылып шыққан адамдарда қалыптасқан антиденелерден дайындалған. Мамандардың айтуынша, екі препаратты да үлкендермен салмағы 40-тан асатын 12 мен 17 жас аралығындағы балаларға да қолдануға болады. Дәрігерлер негізінен ауруы жеңіл немесе байыпты және дерттің асқынуы жоғары деп саналған науқастарға қолдануға болатынын айтады. Қытай мен шетелде жүргізілген клиникалық сынақтар препараттың коронавирусты жұқтырған науқас халінің нашарлауы мен дерттің өлімге әкелуінен 78% қорғайтынын дәлелдеген.
Европалық одақтың дәрі-дәрмектерді бақылау жөніндегі агенттігі омикрон штамының таралуына байланысты бустерлік дозаны 3 айдан кейін салуға кеңес берді. Бұған дейін күшейтілген доза алғашқы вакцина егілген соң 6 айдан кейін салынатын. Осыған байланысты Бельгия билігі тұрғындарды бустерлі дозаны тездетіп салдыруға шақырды. Себебі соңғы уақытта корольдікте вирусты жұқтырғандар саны қайта артқан. Осы елдің денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше соңғы бір аптада тәулік сайын 17 мың адам коронавирусты жұқтырып алған. Ауруханаға түскен науқастардың саны 11%-ке артып, өлім жетім 16%-ға өскен. Бустерлі дозаны 6 айдан кейін алу жөн деп табылғанымен, қолда бар мәліметтер оны 3 айдан соңда алуға болатынын көрсетіп отыр. Зерттеулер оның қауіпсіз әрі тиімді екенін дәлелдеді. Бельгияда індет басталғалы коронавирустан 27 мыңнан астам адам көз жұмған. Қазір корольдіктегі жансақта бөлімдерінде 825 науқас жатыр. Егер халі мүшкіл науқастардың саны 1 мыңнан асса, билік індетке қарсы шектеулерді қатаңдату мүмкін екенін айтады. Жалпы Бельгияда 2 миллионға жуық адам ревакциналандырудан өткен, бұл корольдік халқының 20%. Ұлыбританияда жыл соңына дейін 1 миллионға жуық азамат омикрон жұқтыруы мүмкін. Біріккен корольдіктің жансақтау министрі осындай болжам айтты. Бүгінде бұл елде коронавирустың жаңа түрі 600 адамнан анықталған. Алайда бұл көрсеткіш әлдеқайда жоғары, өйткені вакциналар омикронға толықтай қарсы тұра алмайды. Менің жұмысым қолда бар дәлелдерге сүйене отырып дұрыс шешім қабылдап, індет әлі аяқталған жоқ. Шектеу шараларын күшейту арқылы алдағы уақытта қиындықтарға тап болмаймыз деп үміттенем. Жалпы қазіргі уақыттағы ең жақсы қорғаныс ол вакцина қабылдау деп ойлаймын. Жапон ғалымдары омикрон дельтаға қарағанда 4 есе жылдам жұғатынын анықтады. Күншығыс елінің мамандарына сілтеме жасаған Bloomberg басылымы COVID-тің жаңа түрі адам иммунитетінен басым екенін де жазған. Словакияда қарттарға коронавирусқа қарсы екпе салдырса 300 евро төленетін болды. Жергілікті парламент осындай заң қабылдады. Құжат елде халықтың COVID-19-ға қарсы вакциналау науқанын күшейтуге бағытталған. Себебі Словакия Европада дертке қарсы егу шарасы баяу жүріп жатқан елдердің бірі. Қазір 5,5 миллион тұрғыны бар. Мемлекетте халықтың 46%-ден астамы ғана вакциналанған. Словакияда қараша айында коронавирусты жұқтырғандардың саны артып, локдаун енгізілген. Бірақ билік бүгіннен бастап екпе салдырғандарға шектеуді жеңілдетті. Бразилия әлемде омикрон штамының таралуына байланысты шетелдік туристерді бақылауды қатаңдатты. Ертеңнен бастап осы елге келген вакцина салдырмаған туристер 5 күн карантинге жабылады. Содан кейін ПТР-тест тапсырады. Бұған дейін туристер тек Бразилияға ұшар алдында ПТР-тест тапсырып, оның нәтижесін осы елдің реттеуші органына тапсыруы тиіс болатын. Біз елге келетін қонақтардан тек вакцина салдыруын сұраймыз. Шетелдіктер мейрамхана, дәмхана және қонақ үйлерде COVID төлқұжаты талап етілетінін ұмытпауы тиіс. Мексиканың Чиапас штатында мигранттар тиеген жүк көлігі аударылып, 49 адам опат болды. Тағы 28 кісі жарақат алды, оқиға Тусла-Гутерес қаласының маңында болған. Жүк көлігі бұрылыста жолдан шығып аударылып қалған. Апатқа не себеп болғаны белгісіз. Айта кетейік, соңғы жылдары Орталық Америкадан кедейшілікпен зорлық зомбылықтан қашқан тұрғындардың қарасы күрт көбейді. Контрабандашылар мигранттарды шекараға жасырын жеткізу үшін жүк көліктерін жиі қолданады. 30 жылдың ішінде Қазақстан экономикасы тұрақты халықаралық аренада жоғары беделі бар мемлекетке айналды. Бұл туралы парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин ел тәуелсіздігіне арналған халықаралық конференцияда мәлімдеді. Ол Қазақстанның Орталық Азия елдерінің ішінде бірінші болып Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүше болғанын ерекше атап өтті. Сондай-ақ елордада мамандандырылған экспо көрмесінің өткені жайында сөз қозғады. Нұрлан Нығматулин елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бастаған саясатты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың сәтті жүзеге асырып жатқанын да тілге тиек етті. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 30 жылдың ішінде экономика сымықты, қоғамы тұрақты, халқы тату
мәртебесі биік тәуелсіз Қазақстан іргетасын қалады. Оны одан әрі нығайту үшін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев саяси, әлеуметтік, экономикалық реформаларды қолға алып, нақты стратегиялық міндеттер қойды. Біз бір ел болып, бір халық болып, осы алға қойған мақсаттарымызға абыроймен жетеміз деп сенеміз. Біз өз жеріміздің қожайынымыз. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған халықаралық конференция кезінде президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары осылай деді. Дәурен Абаев егемендікті енді алған тұста көрші елдердің қырын қарағанын жасырмады. Тіпті кейбірі бұлар ел болмайды, жұтылып кетеді деген сәуегейлік танытса керек. Алайда осы 30 жылда Қазақстан өзгелермен иық тіресетін бәсекеге қабілетті мемлекетке айналды дейді Дәурен Абаев. Бостандықтың сынағы бодандықтан көп болмаса аз емес. Тәуелсіздіктің енді алған тұста, Алтайдан Каспиге дейін алып аумағымыз болғанымен шекарамыз шегенделмеген еді. Жеріміздің асты-үсті байлыққа толы болғанымен оны өзіміз игеріп жатқан жоқ едік. Мүмкіндіктеріміз мол болғанымен қоғамдағы шешілмеген түйінді түйткілдер одан да көп болған. Сондықтан азаттықтың таңы атқанда ел тізгінін Нұрсұлтан Назарбаев сияқты көреген саясаткердің ұстауы қазақтың бағы деуге болады. Елбасының парасаттылыққа негізделген стратегиясы күрделі кезеңдерді артқа тастап, Қазақстанды дамудың даңғыл жолына бастады. Қазақстан мен Ресей арасындағы келісімдер іс жүзінде көрініс тауып, екі елдің ынтымақтастығын бекемдей түсті. Бұл жөнінде тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған халықаралық конференцияда Ресей мемлекеттік думасы төрағасының бірінші орынбасары Александр Жуков мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір екі жақты парламентаралық байланыс нығайды. Ұлттық заңнамаларды жетілдіруде әріптестік бар. Бұның барлығы қос тараптың экономикалық, гуманитарлық және мәдени қарым-қатынасын жақсартып, аймақаралық байланысты кеңейтті. Бұған қоса Александр Жуков Қазақстанның тәуелсіз ел ретінде қалыптасуындағы тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рөлін ерекше атап өтті.